Кейінгі жылдары елге көшіп келген қандастар қатары өсіп келеді. Бұл өсімге әрине мемлекет тарапынан көрсетіліп отырған қолдау шаралары жақсы әсер етіп отыр дейді сарапшылар. Иә, сонымен қандастарға қандай қолдау шаралары көрсетіледі? Бұл туралы әріптесіміз Нұрқанат Қанапия тарқата әңгімелеп бермек. Қайырлы таң Нұрқанат. Сөз кезегі өзіңізде. Қайырлы таң әріптестер. Иә, мемлекет тарапынан айтарлықтай қолдау бар. Бұл бағытта 5 бағыт бойынша қолдау көрсетіледі. Сәлден кейін айтып берейін толық. Жыл басынан бері 14391 этникалық қазақ тарихи отанына оралып, қандас мәртебесін алды. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің ақпаратына сенсек, олардың көпшілігі Қытайдан келген. Яғни қазақ жеріне қазығын қаққандардың жартысына жуық шығыстағы көрші елден қоныс аударды. Ал Өзбекстаннан көшіп келгендер 39% еңсеріп отыр. Сонымен қатар бұл тізімде Моңғолия, Түркменстан мен Ресейден оралғандар үлесі айтарлықтай екенін атап өтуге болады. Қоныс аударушылардың басым бөлігі жастар, яғни еңбекке қабілеттілер саны 57%-дан асады. Ал 33% еңбек жасына жетпесе, 9%-дан астамы зейнет жасындағы жандар. Білімі мен білігіне назар аударсақ, еңбекке қабілетті жастағы қандастардың 17.9% жоғары білімді, 24.4% орта кәсіби білім иесі. Сондай-ақ 54.4% жалпы орта білімді болса, кейбірінің білімі жоқ. Бұл азаматтардың ортаға сіңіп кетуіне отандастар қорда жәрдемдесіп келеді. Шетелдегі этникалық қазақтардың Қазақстанға қоныс аударуы да басты назарда. Мысалы шетелден, енді өзіңіз де білесіз, бір мемлекеттен екінші мемлекетке қоныс аудармақ түгіл, жаңа бір облыстан екінші облысқа көшіп келудің өзі қаншама қиындық. Шетелдегі қандастарымыз, мысалы Қазақстандағы қолданыстағы заңдарды, мемлекеттік бағдарламаларды, жаңа өзіңіз айтып атқан қандастарға арнайы мемлекет тарапынан қолданатын қолдау шараларын мысалы біле бермейді. Қоныс аударушылардың көбеюіне мемлекеттік қолдау шаралары ықпал етіп отыр. Үкімет қандастарға 5 бағыт бойынша көмек көрсетеді. Баспанамен қамтамасыз ету, жұмысқа тұрғызу, кәсіп ашуға көмектесу сынды шаралар қарастырылған. Бұл көмектерге ие болу үшін үкімет бекітілген облыстарға көшіп баруға тиіс. Осы арада еңбек күші тапшы аймақтарға көңіл бөлініп отыр. Яғни Ақмола, Абай, Қостанай, Павлодар, Шығыс Қазақстан және Солтүстік Қазақстан облыстарына квота бөлінді. Солтүстік өңірлерде мысалы барлық бейімдеу шаралары қарастырылған. Қоныс аударған қандастарымызды күтіп алудан бастап, мысалы қандас мәртебесін алу, ары қарай жұмысқа тұрғызу, балаларын балабақшаға орналастыру, мектепке орналастыру, үй жаймен қамтамасыз ету, тіпті жаңағы өз кәсібін ашу, мал өсіру деген сияқты, соның барлығына қол жеткізу үшін тек қана осы үкімет тарапынан айқындалған өңірлерге қоныстанған жөн екенін түсіндіреміз. Кез келген жерде басты мәселе баспана екені белгілі. Осы орайда қоныс аударушылардың үй салуға немесе сатып алуға алған ипотекалық несиесінің жартысы мемлекет есебінен өтеледі. Яғни әр отбасыға 4.280.000 теңгеге дейін қайтарымсыз қаржы бөлінеді. Одан бөлек мемлекеттік қолдау шаралары субсидия түрінде ұсынылады. Отбасының әр мүшесіне 70 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде теңгеге шақсақ, 258.000 теңге мөлшерінде көмек беріледі. Сондай-ақ тұрғын үй жалдауға және коммуналдық қызметтер ақысын төлеуге бір жыл бойы 30 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде дейін төлем жасалады. Яғни бұл мақсатта ай сайын 55.000 теңгеден 110.000 теңгеге дейін төленеді. Биылға 3033 адамды қабылдауға квота бөлінді. 1 қазандағы мәліметке сүйенсек, осы квота бойынша 2400-ден астам қандас көшіп келді. Жыл басынан бері 2140 қандасқа қолдау шаралары көрсетілді. Оның ішінде 575 адам тұрақты жұмысқа орналасты. Бұл тұрғыда жұмыс берушілерді ынталандыру мақсатында мемлекет тарапынан көмек жасалады. Былтыр пилоттық режимде Қазақстан елшіліктерінде бір терезе қағидаты бойынша қандас мәртебесін беру тетігі іске қосылды. Пилоттық жоба шеңберінде республика аумағына кірмей-ақ қандас мәртебесін алуға болады. Бүгінде шетелдегі қазақтардан 19000-нан аса өтініш қабылданды. Әріптестер, бүгінге дайындаған ақпарат легі осындай болды. Сөз тізгінді өздеріңізге тапсырайын. Рахмет, Нұрғанат. Біз жаңалықтарымызды ары қарай жалғастырамыз.